Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен сойбан деп аталатын Моңғолия елінде кеңінен таралған осындай дәмді, тойымды тағамның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін асықпай қараңыздар. Ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыздар және каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдымен үйдегі адам санына қарай ұн аламыз. Одан орташа жұмсақтықта етіп қамыр илеп аламыз. Осы қамырымызды бірнеше рет тындырып, илеуі қанғанша жақсылап илейміз. Енді осы қамырымызды ұзыншалап формаға келтіріп, оны ұсақтап бірқанша бөліктерге бөлеміз де, жұқалап, дөңгелектеп жайма жаямыз. Жайманы дөңгелектеп жаю міндетті емес, бір немесе екі үлкен жайма жайып, оны төртбұрыштап кессеңіздер де болады. Осы жаймаларымызды құрғақ қазанда, орташа отта, видеода көріп отырғаныңыздай, екі жағын бірнеше минуттан лаваш сияқты қарып аламыз. Қараған лаваштарымызды 2-3-тен біріктіріп, осылай жіңішкелеп кеспе түрінде кесіп аламыз. Қараған қамырларымыздың бәрін осылай кесіп болғаннан кейін қуырмашын дайындауға кірісеміз. Қуырмамыздың негізгі құрамы сәбіз бен ет. Оларды да бәрін жақсылап турап аламыз да, қызып тұрған майға салып, рет-ретімен видеода көріп отырғаныңыздай әбден піскенше қуырып аламыз. Сосын қалауымызша дәмдеуіштер саламыз. Және бұл тағамның ең негізгі дәмдеуші соя сұйықтығы, оны құюды ұмытпаймыз. Бәрін құйып, тұзын дәмі теңшеп болғаннан кейін жақсылап араластырып, осы қуырмамызды жабатындай етіп, су құямыз. Енді қуырмашымыз бір-бір етіп қайнағаннан кейін үстіне жаңа қарған кеспелерімізді саламыз да, баяу отта 17-18 минутқа пісіріп аламыз. Мінеки 17-18 минутта тағамыз пісіп дайын болды. Енді осы үстіндегі кеспе мен астындағы қуырмашымызды жақсылап араластырып, ыдысымызға салып дастарханымызға ұсына беруімізге болады. Астарыңыз дәмді болсын. Тағам ұнаған болса, лайк басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар және каналыма жазылыңыздар.